енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минутта толығырақ үш сағат иә yeah, иә yeah. бүгін қазақстан республикасы президент жандағы орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі брифингі осын шама уақытқа созылды облыс әкімі нұрлыбек баев келіп түскен барлық сұраққа жауап берді бірде бір сауал жауапсыз қалмады шын мәнде облыстағы шаруаны саусақ бүгіп тарқатар болсақ манас шырындай таңды таңға болады көп көрсеткіш бойынша көш алдамыз сала құлаш баяндаманы кемі бір сағат оқуға да болар еді құлақ құрышын қандырар сөзбен кестелеп тұрып алайда аймақ басшысы олай еткен жоқ тірлікке тірек болар тұздықты тұстады 15 минуттың ішіне сыйғызды бүгінде қызылорда облысының бюджеті 744 миллиард теңгеден асты әлеуметтік экономикалық өсім бойынша көш алда келеміз әрине бұл көрсеткіштердің артында үлкен жұмыс тұрғаны айтпаса да түсінікті екі жылдың он айының қорытындысымен облыстың әлеуметтік экономикалық дамуында оң тенденция сақталды өңіріміз барлық негізгі макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша республика бойынша бірінші орында өнеркәсіп өндірісі 0,8 сегіз пайызға өңдеу өнеркәсібі жиырма екі де сегіз пайызға ауыл шаруашылығы үш пайызға тұрғын үй жеті төрт пайызға көлік үш жарым пайызға сауда алты жарым пайызға құрылыс жұмыстарының көлемі елу пайызға артты биылға жоспарланған 517 миллиард 500 миллион теңге инвестицияның 478 миллиард 300 миллион теңгесін 10 айда орындадық оның 74 пайызы жеке инвестициялар президентіміздің үкіметтің ерекше қолдауының арқасында бүгінгі күні облысымыздың бюджеті 744 миллиард теңгеден асты осыдан екі жарым жыл бұрын аймақ бюджеті 364 миллиард теңге болатын өсім 204-те 4 пайызды құрады кен орындарының экономикадағы үлесі қашанда ымаңызды рөл ойнайды күрт төмендеген мұнай өндірісі өңір әлеуетіне әсер етері мәлім жағдай көңілдемдер дерек мемлекет басшысының тапсырмасымен бүгінде аймақ аумағында геологиялық барлау мен терең бұрғылау жүріп жатыр жыл соңына дейін оның алғашқы нәтижелері де белгілі болмақ қызылордалықтардың несібесіне жер қойнауынан жаңа мұнай көздері табылып жатса қанекей арал шегенді бассейнінің шығыс және батыс учаскелеріндегі геологиялық зерделеу жұмыстары осы жылдың соңына аяқталады бұл жұмыстарға алты миллиард үш жүз миллион теңге қаржы қаралған биыл республикалық бюджеттен сырдария бассейнін зерттеу жұмыстары басталуда қазмұнайгаз ұлттық компаниясының бастамасымен торғай полезой кен орында тереңдігі 5500 метрін ғыманы метр бұрғылау басталып қазір шамамен 3820 метрге жетті саусоул компаниясы құмкөл кен орнындағы қиын өндірілетін тақтатас мұнайын дәстүрлі емес тәсілмен өндіру жобасын бастады келер жылы жоба жүзеге асады деп күтілуде облыс басшысы бас аяғы он минут хабарлама жасады ал қалған екі сағат 45 минутты тілшілердің сауалдарына арнады сауалдар көзбе көз залда отырған журналистерден де зуммен тілдескен тілшілерден де хабарлама арқылы жіберген төртінші билік өкілдерінен де тоқтаусыз түсіп жатты кейбір сұрақтар қайталанып та қойылды облыс әкімі бағана жауап бердім деп жылы жауап қоя қайтадан тәптіштеп түсіндіріп жатты Қадырлық саясат күріш өсірудің келешегі облыстың потенциалы футболдағы легионерлердің жайы сұйытылған газ бағасын реттеудің тетіктері білім тәлімнің проблемасы тағысы тағы бар сан түрлі сауал болды казахстанская правда әлібек байшулленов қазіргі таңда бүкіл республика бойынша сұйытылған мұнай газ тапшылығы орын алуда соны болдырмау үшін біздің облыста қандай жұмыс жасалуда соны білейін бұл енді әлеуметтік газға байланысты біз күнделікті жұмыс жасаудамыз бұл біздің тікелей бақылауымызда өткен жылдары осы жылдың басында да мына айдың аяғына өкінішке орай тапшылықтар сезілді бұл әлеуметтік желіде көтерілді біз бұны бірден бақылауға алдық қазіргі таңда бұны ең бірінші осы ең мұқтаж азаматтарға негізінен берілу керек арасында өкінішке орай мына үлкен өндіріс орындарына да осы арзандатылған әлеуметтік газ беріліп келген деректер анықталды одан бөлек мына біздің көршілерімізге түркістан облысына ұлытау облысына да кетіп жатқандар анықталды біз қазір осы барлық шекараларымызға бекеттер қойдық қазір сыртқа әлеуметтік газ жіберілмейді одан кейін өндіріс орындарына да ол ө, ө, берілмейді олар енді нарықтағы бағамен алу керек соңғы айларда қазір тапшылық ондай орын алып атқан жоқ айта кетейік брифингтен бір күн бұрын барша журналистерге арнап пресс тур ұйымдастырылған болатын онда ақпарат құралдарының өкілдері осы он айда атқарылған жұмыстардың нәтижесін өз көздерімен көрген болатын яғни сыр елі туралы директер барынша молынан берілді толыққанды дәйектерге қанығам деген төртінші билік өкілдеріне қозырлы сала жазбаша түрде де жауаптар ұсынатын болады айнұр Шпаева, ғалымжан қожақ төрехан қожахметов қызылорда телеарнасы